Баласын омыраудан шығарып жатқан әйелдердің ең жиі жасайтын бір үлкен қатесі бар. Ол баланы омыраудан шығару барысында атасына, әжесіне апарып тастайды, немесе ауылға апарып тастайды. Яғни әйелдер бізде ойлайды, егер де мен баланың көзіне көрінбесем, бала тез және оңай шығып кетеді деп. Бірақ омыраудан шығу бала үшін үлкен стресс екенін түсіну керекпіз. Бала омыраудан шығып жатқан кезде психологияда горевание деген процесстен өтеді, яғни қайғыру. Ол процесстен әрбір адам бір затын жоғалтқан кезде өтеді. Бірақ ол горевание адамда жеңіл өте ма или қиын өте ма, ол сол жоғалтып алған заттың құндылығына байланысты. Ал омырау бала үшін өте құнды зат болып табылады, өйткені бала дүниеге келгелі бері сол омырау арқылы тамақтанады, босаңсиды, демалады, анасының қасында болады. Сондықтан омыраудан шығу бала үшін стресс екенін түсіну керекпіз. Плюс бұл жағдайда еще анасы қасында болмаса, бұл балаға қосымша стресс болып табылады. Сондықтан егер де сіз балаңызды омыраудан шығарып жатқан болсаңыз, керісінше максималды түрде балаға көбірек көңіл бөлуге, қасында болуға, махаббатыңызды көбірек көрсетуге тырысыңыз. Ал баланы неше жасында омыраудан шығарған дұрыс, мен мына актуальныға сақтап қойдым. Менің парақшама өтіп, осы актуальныдан қарап шықсаңыз болады.